Қазақстандық велоспортшы Данияр Шаяхметов тректен өткен әлем біріншілігінде күміс жүлдегер атанды. Бұл отандық велотрек бойынша тарихи жүлде. Сонымен қатар Қазақстан футзал құрама командасы Тәжікстан ұжымымен жолдастық кездесу өткізді. Алаң қожайындары бұл матчта 4-3 есебімен жеңіске жетті. Қазақстандық Данияр Шаяхметов әлем чемпионатында жүлдеге ілікті. Велотректен жасөспірімдер арасындағы дүниежүзілік дода Қытайдың Лоян қаласында өткен. Оған 47 елден 300-ге жуық спортшы қатысты. Ұлттық құрама өкілі Данияр Шаяхметов велотректің спринт бағытында сынға түсіп, нәтижесінде мәресіздігін екінші болып кесті. Айта кету керек, Данияр аталмыш спорттық бағыт бойынша ел тарихында алғаш медаль жеңіп алып отыр. Оның бапкері Павел Важеевтің де еңбегін ерекше атап өту керек. Футзалдан әлем чемпионатында дайындық қыза түсті. Яғни, бірер аптадан кейін Өзбекстанда дүниежүзілік дода басталады. Осы тұрғыда ұлттық құрамамыз бірнеше жолдасы кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Атап айтқанда, Тәжікстан, Аргентина және Иран құрамаларымен жолықпақ. Жерлестеріміз осыған байланысты Тәжікстан құрамасымен екі рет кездесті және екеуінде де Рикардо Кака баптайтын жігіттер жеңіске жетті. Соңғы матч демалыс күні ұйымдастырылды және Қазақстан құрамасы 4-3 есебімен басым түсті. Жерлестеріміз арасынан Арнольд Кнап, Жуниор Дуглас және Азат Валиулин мергендігімен көзге түсті. Тіпті Азат дубльдің авторы атанды. Ұлттық командамыз Астанадағы жаттығу жиынын жалғастырады және алдағы күндер дәл осылай Иран құрамасымен қос матч өткізу керек. Ал Аргентинамен кездесу Алматы қаласында болады. 10-қыркүйек күні Өзбекстанға аттанады. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы.